Қостанайда ата-аналар балаларын мектепке жалғыз жіберуге жүрексінеді. Құнай ауылында көшедегі жарықтың жоқтығынан оқушылар сабаққа бара алмай қалады. Оқу үлгерімдері төмендеп кетпес үшін ата-аналары жарығы жоқ тар көшелдермен балаларын өздері мектепке ертіп баруға мәжбүр. Құнайлықтарды әбігерге салған мәселенің шешілу-шешілмейтінін шенеуніктер де айта алмай отыр. Қаладағы 15 шақырым жердегі Құнай ауылы бірнеше жыл бұрын Қостанайға қосылған. Бірақ мұнда өркенеттен көрініс беретін тек облыс орталығы деген атауы ғана болмаса, көшені жарықтандыру жағынан қиындық көп. Фатиман Санбаева да таңала кеуімнен ұлын мектепке өз ертіп апаратын тұрғындардың қатарында. Шамамен 40 минут уақыт жүретін жолмен балаларды жалғы жіберу тұрғындар үшін қауіпсіз емес. Сондықтан жарығы жоқ тар көшелер мен ұл-қыздарын сабаққа жіберуге жүрексінеді. Называется черта. Қаланың шетінде тұрсақ та не жол тазаланбайды, не көшелерде жарық жоқ. Ең қиыны жедел жәрдем шақыртқанда. Өткен жылы жаңа үйлер салынған көшелерге ғана бюджет қаржысынан 38 миллион теңге жұмсалып жарық жүргізіліпті. Ауылдың бір жағында жарық барда, келесі жағында жоқ. Әділетсіздік қой бұл. Жаңа үйлер салынған жақ, қала сияқты да біз шалғай ауылда отырған сияқтымыз. Тұрғындар жарықтың жоқтығын айтып, тиісті органдарға да барған, тіпті әкімнің блогына да жазба қалдырыпты. Алайда шенеуніктер Құнай көшелерінде қашан жарықтың берілетінін өздері білмейді. Қазір жанып тұрған 25 шамның 8-ін ауыстыру керек. Мердігер компаниямен қазіргі шамдарды реттеу бойынша келісім шарт ұзартылды. Бюджеттен қаржының бөлінуімен байланысты көшедегі жарық мәселесі шешіледі. Әкімдіктің есебінде өткен жылы Қостанай бойынша көшелердің 75%-на жарық берілген. Ал ақиқатында қала көшесіндегі шамдардың тек 50% жанады. Әзірге Құнай оқушыларының әлі қанша уақыт тар қараңғы көшелермен жүретіні белгісіз. Ал биылғы жылдың бюджеті бекітілгенін ескерсек, жақын арада жарық мәселесінің шешілетіні екі талай. Сондықтан тұрғындарға қалта шамдарын алып жүруге тура келеді. Лимар Сарих, Нина Шапо, Евгений Боярчукин, Форум бюро, Қостанай облысы.